Армысыз ағайын, хабар эфирінде ой талқы. Бүгінгі тақырыбымыз жұмысшы, жұмыскер және жұмыс беруші құқықтары мен міндеттері. Өте өзекті тақырып бүгінгі кезде. Осыған байланысты осы салан өте мықты маманы, PhD докторы, еңбек құқығын саласын маманы, Бибігүл Ағыбаеваны эфирге шақырып отырмын. Бекен, сіз әлеуметтік желіде өте белсендісіз. Сіз сырттай бақылап отырамыз, көбіне мына батыс аймақтарында жүресіз, мұнайлы жерде, газды жерде, елдің бәрі қызығады мысалға. Бірден айтайықшы, жалақылары қанша сол жердегі жұмысшылардың, жұмыскерлердің? Әңгімен әлі қисасын осыдан бастасақ, өйткені бәрі үшін бірінші жалақы ғой адам жалдану үшін. Жалпы бұл жерде жалақыны айтатын болсақ, енді атқарып жатқан қызметіне байланысты ғой. Енді мен нақты болған компанияларды айтайын, бұл жерде жалақы 500 мыңнан 1,5 миллионға дейін, мысалы қарапайым жұмыскерлер 15 күнде вақтылық жұмыс күніне байланысты осындай жалақы алып отырады. Енді осылардың құқықтары мен міндеттеріне тоқталсақ. Сіз енді күнде сол мәселемен сізді шақыртады ғой, біресе жұмыс беруші шақыртады, біресе жұмысшылар шақыртады. Сіз олардың арасындағы жаңа адвокат, медиатор дейміз бе? Бәрін нүктесін қойып отырасыз. Менің енді заңгер ретінде менің ең негізгі мақсатым, қандай да бір құқық бұзушылық орын алатын болса, жұмыс берушінің әрекетіне құқықтық баға беру, және де жұмыскердің әрекетіне құқықтық баға беру. Қаншалықты заңға сәйкестігін тексереміз, және де кейбір кезде дау мысалы екі тарап бірін-бірі жай түсінбегендіктен де туындауы мүмкін. Бұл жерде енді менің байқауымша, эксперт ретінде менің субъективтік ойым, бұл көбінесе еңбек даулары Қазақстанда біріншіден заңды түсінбегендіктен, заңды түсінбегендіктен оны міндетті түрде теріс пайдаланады. Заң өзі нақты жазылған ба, көбі адамдар айтады, қазақшасын түсінбейміз, оқысақ қиын дейді, мүмкін бәлкім содан шығып жатыр. Әрине қиын, әрине қиын. 100% қазақи аудиторияның өзі, мысалы, еңбек кодексін қазақша айтып жатсын түсінбейді, себебі бұл жерде заңи терминдер бар. Сонымен қатар енді қазақша, таза қазақша сөйлеп жүрген адамдардың өзіне заңды қазақшалап айтып жатсан, Бибігүл осының орысшасы қалай болады дейді. Тіл мәселесі туындайды. Содан кейін ана заңның мысалы медицина саласында болсын, құқық саласында болсын өзіміздің терминдеріміз бар. Оны заң білімі болмаған жағдайда әрине оны түсіну өте қиын. Сол себепті жұмыскер қай тілде сөйлейді, сол тілде қарапайым түрде осы заңның мазмұнын жеткізу ол менің міндетім. Сол кезде ғана екі тарап түсінушілік пайда болған кезде ғана бұл екі тарап жұмыс беруші де кей кезде түсінбей қалады. Себебі ол да заңгер емес. Ай, бұлай жасау керек еді ма, мен білсем оны жасамаймын ғой дейді, кей кезде осындай түсінік пайда болады. Бірақ мен негізгі мәселелердің бірі, жаңағы бірінші ол заңды түсінбегендіктен, екіншіден өз міндетіне салғырт қарағандықтан. Жалпы біздің қоғамда бір үлкен мәселе бар. Өз атқарып жүрген міндетіне салғырт қарау, я болмаса оны қасақана орындамайды, я болмаса өзінің жұмысын білмегендіктен оны орындамайды. Жауапкершілік жоқ. Жауапкершілік жоқ. Сонымен қатар бізде осында бір мәселе бар ғой. Мысалы, қоғамда қандайда бір тренд болып жатса, мысалы, депутат болу бізде тренд қазір. Әй, сен заңды білмесең, заңның жазу техникасын білмесең, жалпы құқық саласында ешқандай білімің болмаса, заң шығарушы органға қалай сен барасың деймін де. Бірақ барлығы ұмтылады, себебі тренд. Бұл жерде енді президент әділеттік Қазақстанды орнату, егер әділеттік болсақ, заңдарды өз қалпына келмей ме енді? Мәселе сода ғой. Енді біз енді ол депутаттарды қоя тұрайық енді. Шетелдік компания, мысалы бізде журналистер арасында бар, солардың өздерінің еңбек шарттары шетелдік компанияларымыз журналистикадағы. 120 беттен тұрады. Біздікі енді 5 беттен тұрса, 5 беттің өзін түсінбей жүреміз ғой. Шетелдікі және біздің қазақ азаматтарымен. Сол 5 бетті ешкім оқымайды. 120 бет. Сондай бар ғой енді. Бұл жерде қараңыздаршы, енді бізде осындай бір орын алып жатады. Заңды негізде жұмыстан шығарып жіберген жұмыскер, ол дейтін ертең манипуляцияға барып, неше түрлі әрекеттерге барып жатады. Ол дейтін оның әйелі келеді, немесе оның анасы келіп кәдімгі жұмыс берушіні жаңағы кәдімгідей бопсалайды.
Олар дейтін тек қана региондарда емес, Астанаға дейін келіп өзінің жаңағы баласын мен бұрынғы жұмыс орнына қайтарғым келеді дейді, соттасады, бірақ соттан ұтылып қалады мысалы. Себебі жұмыс беруші оны заңға сәйкес жұмыстан шығарады. Нақты өзінің жасаған әрекет үшін, бірақ онымен келіспей региондарда да далаға шығады, Астанаға дейін келіп өзінің жаңағы келіспеушілігін білдіріп жатады. Бегуліш Акырбайғыз айтсаңыз бізіға, еңбек шарты жасалмайды дегенде бір наразылықтар болады мысалы аймақтарда. Бұл неліктен мысалы, оған басшысының қандай құқығы бар, жасамай адамды жалдауға. Мысалы, Абай атамыздың заманынан бер көп нәрсе өзгерді ғой, жүз жыл өтті. Онда Абай атамыз айтқан, еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей, әйтеуір жұмыс істей бер тоқтама дейтін, өзі шарт жоқ. Қазір шарт бар. Сағат нешеде келу керек, нешеде кету керек, не жұмыс жасау керек. Барлығы жазылған. Иә. Енді барлығы жазылған, бірақ сол жазылған нәрсені жұрттар оқымайды. Ол біріншіден. Кейбір кезде оқыса да түсінбейді. Иә, кей кезде мысалы жұмыс беруші оны қабылдайды, жаңа шартты береді, шартты оқымастан қолын қойып жүреді. Ол дейтін міндеттеме ғой. Соны да түсінбей қалатын адамдар бар. Бірақ енді жұмыс берушінің әрекеті әрине бұндай жағдайда 100% заңсыз деп айтамыз. Егер де жұмысқа қабылдаған кезде жұмыс беруші онымен тек қана ауызша нысанда келісімге келетін болса, жұмыскер мысалы еңбек инспекциясына жүгініп, осы жұмыс берушінің жаңағы еңбек шартын жазбаша нысанда жасауын міндеттеуіміз керекпіз. Себебі шарт болмаса, ондай адамдардың құқығын қорғаған кезде бізге заңгерлерге көп қиындық туғызады. Себебі оны дәлелдеу үшін уақыт кетеді, күш кетеді. Сол себепті бұл жерде... Сіз көбіне кімдерді қорғайсыз? Жұмыс берушіні, әлде жалданушы жұмысшыны ма? Қай мәселеде көбі... Біз заңгер ретінде, біздің ең негізгі мақсатымыз екі тарапқа жұмыс берушіге де, жұмыскерге де заңды орындату. Сол себепті бұл жерде жұмыс берушінің де құқығын қорғап жатамыз, жұмыскердің де құқығын қорғап жатамыз. Әрине, бұл әрбір кейс ол жаңағы өзінің субъективтік негізі бар. Оны шешу үшін оның бөлек-бөлек жолдары бар. Оны шешу үшін міндетті түрде заңгер ретінде барлық құжаттарға анализ жасай отырып, содан кейін ғана осы екі тараптың әрекеттеріне біз заңды баға бере отырып, осы мәселені шешеміз заңға сәйкес. Бұл жерде жұмыс берушінің де әрекетіне жаңағы әрекеттері бізде көбінесе бұзылып жатады. Жаңағы заңға сәйкес, мысалы, еңбек шартын жасайды, я болмаса еңбек шартын жасаудан бас тартады. Бізде, мысалы, ірі компанияларда ондай фактлер аз. Я мүлдем жоқ деуге болады, себебі ірі компаниялар міндетті түрде еңбек шартын жасайды, жұмыскерлердің жалақыларын толыққанды төлейді, енді бұл қаржыға да байланысты. Бірақ осы орта және те кішігірім компанияларда, мысалы, еңбек шартын жасамастан жұмыскерді жұмысқа қабылдайды. Жаңағы ондай фактілер өте көп. Сол себепті осы жаңағы кішігірім компанияларда көбінесе жұмыскерлердің құқығы бұзылып жатады. Бұндай жағдайда бірінші еңбек инспекциясына жүгіну керек, және де еңбек инспекторы келіп осы жұмыс берушінің жасап жатқан жаңағы қызметін заңға сәйкестігін тексереді. Егер де заң бұзушылық фактілері анықталатын болса, предписаниясын қалдырып жаңағы жауапкершілікке тартуға 100% мүмкіндігі бар. Еңбек инспекторлардың ең негізгі қызметі сол ғой. Сол себепті, ал егер де мысалы, жаңағы бізде көп деген жастар қазір кәсіпкерлікпен айналғысы келеді. Айналғысқыз келеді. Мысалы жұмыс жаңағы осы компанияларда... Өзіме жұмыс дейін дейді ғой. Өзіне жұмыс дегізі келеді. Бүрге жалданғанша өзім негізін қалап кәсіпкерлікті. Мемлекет тарапынан да біраз жаңағы кредиттерде беріп жатады. Содан дейін осындай қаржылық жағдайды жасап жатыр ғой. Мысалы мемлекет тарапынан гранттар беріп жатыр. Жұмыс орындарын ашындар, жұмыс істейіндер деп жастар талпынады. Ол өте жақсы. Қайта жұмыс орындары ашылып басқа адамдарды жұмысқа қабылдаса, ол дейтін жаңағы бизнестің дамуы міндетті түрде қазақ халқы үшін өте пайдалы. Бірақ бұл жерде кәсіпкерлікпен айналғысы келетін азаматтарға менің айтарым, оны кәсіпті айналдырмас бұрын заңды білу керек. Жаңағы кәсіпкер ол кім? Ол жұмыс беруші. Жұмыс кез келген адамды қабылдаған кезде ол дейтін жай адам емес, ол жұмыскер. Заңға сәйкес жұмыс берушінің де жұмыскердің құқықтары мен міндеттері бар. Еңбек кодексінің 22-ші және 23-ші бабына сәйкес.
Енді біздің мәселе қай жерде туындайды, неліктен туындайды? Жұмысқа қабылдайды, бизнестің негіздерін білет, бірақ заңды білмейді. Заңды білмегендіктен басқа біреудің құқығын бұзады, біреудің құқығын бұзса ерте еңбек инспекциясы келеді, айыппұл төлетеді, прокуратура келіп, олар да тексеріс жүргізеді. Біреудің, мысалы, денсаулығына, я болмаса, жаңағы өлім фактілері де болуы мүмкін. Мысалы, Шымкентте былтыр осындай бір факт болды. 15 жасар қыз балалардың демалысы кезінде жаздың күні жұмыс істегісі келді. Ақша тапқысы келді, кейінгісі келді. Ол да жақсы, біз бір жағынан айтып жатамыз ғой, балаларды еңбекке тарту керек, кішкене де жастарды тәрбиелеу керек, үйрету керек еңбекке деп. Сөйтіп ана қыз жұмысқа қабылдайды, шарт жасамайды. Анасы баласының жұмыс жасап жатқан жеріне бірде бір рет бармаған. Ол себебі өзі жұмыстан шыға алмайды. Енді бірнеше факт бойынша жаңағы баланың құқығы бұзылып, сөйтіп жұмыс орнында баланы тоқ соғып, бала тура жұмыс орнында қайтыс болады. Көрдіңіз ба? Еңбек жағдайы жасалмаған, біріншіден, еңбек шарты жасалмаған, сөйтіп ана 15 жас, 18 жасқа толмаған баланы жаңағы материалдық жауапкершілікті көздейтін жұмысқа қабылдауға тыйым салынады деген жаңағы еңбек кодексінде норма бар. Ол қызды олар кассир ретінде қабылдайды. Ол құқық бұзушылық. Сонымен қатар жаңағы ана бала 15 жастағы бала күніне 12 сағаттан артық жұмыс жасаған. Шаршаған ғой. Шаршаған. Сонымен қатар ана қабырғада жаңағы баланы кассир ретінде қабылдайды, бірақ дейтін ана балаға еще жұмыстан кейін пол жуғызып қояды. Сөйтіп пол жуып жатқан кезде ана қабырғадан жаңағы сым шығып тұрады, сөйтіп ана сымға жаңағы швабрасы тиіп кетеді, бала жаңағы өліп кетеді. Демек, электрик жұмысын дұрыс істемеген. Дұрыс істемеген, көрдіңіз ба? Бір адамның кәсіби әлсіздігі бір жас баланың өліміне әкеп соқтырды, көрдіңіз ба? Сөйтіп қылмыстық кодекске сәйкес ана кәсіпкер сотталып кетеді 5 жылға. Енді ол... Да. Яғни жұмыс беруші жұмыскерді жұмысқа қабылдаған кезде осы 8 сағат жұмыс жасап отырады ғой, мысалы жұмыскер. Жұмыс беруші сол жұмыскерге толыққанды жаңағы жауапкершілігі жұмыс берушінің мойнында. Еңбек жағдайын жасау керек, қауіпсіздігін жаңағы қамтамасыз ету керек. Көрдіңіз ба? Жұмыс беруші болу ол өте қиын қазір. Ол өте үлкен жауапкершілік. Егер де өлім фактісі болып жатса, я болмаса адамның жаңағы денсаулығына үлкен зиян келтіріп жатса, ол қылмыстық жауапкершілік. Бибігүл Шәкірбайқызы, сіз енді өте бір профессионал, кәсіби мамансыз. Осы жұмыс берушілер мысалға өздеріне қажетті жаңа еңбек шартын неге дұрыстап дайындамайды? Бәрін көріп жүрген шығарсыз сіз. Әрине, негізі менің жұмысым өте қызықты. Неше түрлісін көресің. Кейбір кезде жұмыскерлер де мысалы жұмыс беруші ол кәсіпкер. Ол кей кезде мысалы өзінің пәтерін сатады. Соның негізінде сауда жасатқысы келеді, мысалы кәсіп айналдырғысы келеді, бизнес ашқысы келеді. Сөйтіп ана кейбір жұмыскерлерді жұмысқа қабылдайды ғой. Осы кәсіпкер заңды білмегендіктен ол өзін қауіпке төндіреді, және де оны өзінің бизнесін. Менде осындай бір жұмыс беруші келді кезінде, мысалы, условие о неконкуренции деген бар. Мысалы, жұмыскерді қабылдаған кезде шартқа осындай жаңағы норма енгізу керекті. Жұмыс берушінің, мысалы, клиентский базасы болады. Жылдар бойы жинағаны да, тергені. Бір ноу-хаулары болады, мысалы. Ол дейтін шетелдіктен, бір креативті жаңағы өзінің ерекшелігі болады. Сөйтіп ана жұмыскерлер оның барлығы іштей жүріп, барлығын біліп алып, ана жұмыс берушіні кәдімгідей қарапайым сөзде айтқанда алдап кетеді. Ол дейтін жұмыстан шығып кетеді, тура сондай бизнесті өзіне ашып алады, ананың бүкіл жаңағы ресурстарын өзіне тартып алады, соның негізінде өзінің жеке кәсіпкерлігін ашатындар болады. Осы әңгімен жалғасын естігіңіз келсе, жарнамадан кейін біз жалғастырамыз. Қазір эфирімізде жарнама. Сонымен жаңағын әділетсіз бәсекелестік туралы айтты ғой талқыда, менің қонағым Бибігүл Шәкірбайқызы. Жалғастыра беріңіз. Бұндай жағдайда енді кез келген жұмыс беруші әрине өзінің заңда нақты көзделген тәсілдермен өзінің бизнесін қорғау керек. Себебі біз көбінесе қоғамда айтамыз да, зардап шегіп жүрген тек қана жұмыскерлер деп. Шынына келетін болсақ, жұмыс беруші де біраз енді жұмыскерлерден зардап шегеді. Менде осындай фактілер де болды. Мысалы, бір күн ғана жұмыс жасайды жаңағы жұмыскер,
жұмыс берушінің 5 болгаркасын ұрлап алып кеткен ғой бір күнде. Соның негізінде жұмыс берушіге материалдық жауапкерш, жаңағы материалдық шығын келтіреді. Осындай да фактілер болды. Еңбек шарты жасалған, соның негізінде бірақ ұрлайды жұмыскерлер. Сол себепті жұмыс беруші сотқа жүгінуге әбден мәжбүр болады. Ал енді тағы да бір мәселе бар, мысалға журналистер арасында да ол көп мысалға. Жұмыстан кейін қалып, жұмыс істеу, сенбі жексенбі жұмыс істеу, басқа салады. Осы қалай төлену керек, төленбеу керек па, өзара келісу керек па? Міндетті түрде еңбек кодексіне сәйкес, біз 8 сағаттан артық жұмыс жасайтын болсақ, жұмыс беруші оны міндетті түрде 1,5 есе жоғары көлемде төлеуге міндетті. Сонымен қатар, бұл жерде, мысалы, жұмыстан тыс уақыт, мысалы, жұмыстан кейін қалып, өздері жұмысын, мысалы, 8 сағатта үлгірмей қалып, жұмыстан кейін қалып жатқан жұмыскерлер болады ғой. Заңға сәйкес, ондай жұмыскер жұмыс берушінің рұқсатымен ғана жұмыстан кейін қалуға болады. Және де, егер де бұл жерде жұмыс беруші жұмыскерді қалдырғысы келетін болса, жұмыс беруші жұмыскердің жазбаша нысандағы өтініштің жаңағы келісімінің негізінде ғана қалдыруға болады. Бұл жазбаша нысанда міндетті түрде ресімделу керек. Себебі ертең дау туындайтын болса, біз кез келген жаңағы біз заңгер ретінде осы құжаттарды алып, ертең сотқа жүгінген кезде оның барлығын сотқа тапсырамыз. Соның негізінде, мысалы, ақшасы жиналып қалатын болса, сот арқылы өндіріп алуға 100% мүмкіндік бар. Ол ешқандай қиын емес. Тағы да осы секілді мықты жаңағы еңбек құқығын қорғаушылар кодекске енгізді 4 күн жұмыс күні деген. Еуропаға біз жақындайық деп. Не дейсіз сол туралы? Бұл жерде жалпы бұл 4 сағаттық жаңағы жұмыс күні 4 күн жұмыс күні. 4 күндік жұмыс аптасын енгізді ғой. Енді бұл президенттің бастамасы болды. Себебі жаңағы отбасылық міндеттері бар адамдар болуы мүмкін, 3 жасқа дейінгі баласы болуы мүмкін, я болмаса мүгедектігі бар баласы болуы мүмкін, 14 жастағы. Сол кісілерге 2 тараптың өзара келісімінің негізінде жаңағы 4 күндік жұмыс аптасы болуы мүмкін. 2 тарап келісіп жатса, бірақ дейтін мысалы бізде 1 айда 4 жұмыс аптасы ғой. Мысалы, бір аптада сіз 4 күн жұмыс жасайсыз, келесі аптада сіз 6 күн жұмыс жасайсыз. Және де сол ана бір күнді сіз бәрі бірде оны толтыруыңыз керексіз, себебі оның негізінде жаңа 40 сағат жұмыс жасауымыз керекпіз ғой. Жаңағы сол арқылы жаңағы жалақысын төлейді ғой. Сол себепті оны толтыруымыз керек. Екі тарап, мысалы, жұмыскер жұмыс берушіне барып айтады. Мысалы, мен аптасына 1 күн міндетті түрде баламды дәрігерге апаруым керекпін. Сол себепті мен 4 күн ғана жұмыс істей аламын. Мына жұма күнде сіз мені босатыңыз дейді. Жұмыс беруші мақұл дейді да, бірақ сол 8 сағатын ол келесі аптада қалпына келтіреді. Сонда оның жалақысы ешқашан да өзгермейді. Бұл жерде енді қараңыздар, екі тараптың келісімінің негізінде. Сонымен қатар бізде толық емес жұмыс уақыты деген ұғым бар. Ол дейтін жұмыс күні мысалы 8 сағат болатын болса, толық емес жұмыс күні, яғни 8 сағат емес, 5 сағат жұмыс істеуі мүмкін. Я болмаса толық емес жұмыс аптасы болуы мүмкін. Мысалы, 5 күн емес, 4 күн жұмыс істеуі мүмкін. Екі тараптың келісімі негізінде. Я болмаса оның екі қосындысы болуы мүмкін, микс ретінде. Мысалы, аптасына 3 сағаттан жұмыс жасайды, бірақ 3 күн. 5 күн емес. Егер де жаңағы екі тарап өздері келісіп жатса, жұмыс беруші міндетті түрде оны шартқа енгізеді. Нақты сол соған байланысты жалақысын алып отырады. Бірақ бұл жерде, мысалы, жүктілігі бар әйел болатын болса, мысалы, жүкті әйел, сонымен қатар 3 жасқа дейін баласы бар болатын болса, я болмаса мүгедектігі бар, жаңағы баласы бар болатын болса, 14 жасқа дейінгі жұмыскер жұмыс берушіге өтініш білдіреді, және де жұмыс беруші жаңағы толық емес жұмыс күнін, я болмаса жұмыс аптасын белгілеуге міндетті деп еңбек кодексіне жазылған. Бұл құқықты пайдалану үшін жұмыскер міндетті түрде жазбаша нысанда жұмыс берушіге жаңағы хабардар ету арқылы жаңағы осы құқықты пайдалана алады. Бірақ өзі жазбаса, өзі өтінбесе, өзі сұрамаса жұмыс беруші оны беруге міндетті емес. Тағы да бір сұрақ еңбек демалысына байланысты. Біз білеміз, өркениетті елдер, Европа, Америка дейміз ба, мынау тамыз айында бәрі демалысқа кетеді, сосын мынау Крисмас дейді, жаңа жылдың алдында бәрі кетеді. Сол секілді мысалы біздің елде де осы уақытта кетуіме
еңбек демалысына рұқсат ала алам дегендей құқықтар бар ма жалпы? Бізде еңбек кодексіне сәйкес жыл сайынғы ақылы демалыс тек қана жаңағы осы графиктің негізінде ғана беріледі. Бірақ графиктан тыс берілуі мүмкін екі тараптың өзара келісімінің негізінде. Біз мысалы, біз барлығымыз қазір міне осында жұмыс істеп отырған адамдардың барлығы жазда кетіп қалса, біз кім жұмыс атқарады? Барлығы жазда демалғысы келетті, қыстың күні демалғысы келмейді. Сол үшін кейбір кезде дауда туындауы мүмкін. Туындап жатыр да. Бұл жерде енді қараңыздар, графикке сәйкес, графикті өзгерту үшін жұмыскердің жаңағы келісімі қажет. Бірақ кез келген мысалы компанияларда оның жаңағы ең негізгі атқарып жатқан жаңағы спецификасына байланысты, ерекшелігіне байланысты, мысалы өндіріс болады мысалы, да, мұнайшылар мысалы, энергетика саласы, дәрігерлер болсын, мысалы коммуналдық қызметкерлері болуы мүмкін. Мысалы, олар кетіп қалса, біз қалай тіршілік етеміз? Біз олай мүмкін емес та бізде. Сол себепті кодексте екі тараптың өзара келісімінің негізінде графиктан тыс мерзімде жаңағы демалыста алуға болады. Я болмаса демалыстан бас тартып, мысалы демалысқа шықты, жұмыс беруші жаңағы қажеттілік туындаған кезде ол жұмыскердің келісімінің негізінде оны жұмысқа шақыртуы мүмкін. Және те мысалы оған, мысалы ол бір апта бұрын шақыртып алып дейікші жұмысқа, сол апта үшін мысалы ол компенсациясында төлеуі мүмкін. Я болмаса сол аптаны демалмаған бір аптасын келесі мерзімде беруі мүмкін. Бұл жаңағы екі тараптың өзара келісімі. Негізі еңбек құқығының ең негізгі айырмашылығы екі тарап жұмыскер мен жұмыскер келіссөздер жүргізу арқылы жаңағы келісімге келу. Қазіргі негізгі мақсат сол ғой, мысалы сотқа жүгіне бермей, соттың жұмысын ауырлата бермей, онсыз да олардың шаруасы көп, бір сот бәленбайысты қарайды. Екі жақ келісіп, медиация секілді мәселемен шешу. Ол өркениетті елдерде ең дамыған тәрсіл ол дейтін сотқа дейін дауды шешу, сотқа жеткізбеу. Бізде дейтін адамдар кинодағы бір ана процестерді көріп алады да ойлайды, ана сотта керемет, сотқа барса менің құқығым қалпына келтіріледі деген жаңағы бір андай бір иллюзияда жүрген адамдар ғой мысалы. Біз заңгер ретінде соттасудың қандай қиын екендігін біз білеміз. Ол дейтін екі тарапқа да денсаулығына үлкен зиян келтіреді. Кәдімгі стресс, моральдық тұрғыдан өте ауыр, материалдық өте ауыр. Оның шығыны керемет енді, заңгерді қабылдайсыз, мысалы жұмыскерлер келеді маған, бейбігіл мен қайтсем де жеңгім келеді, мен жұмыс берушіні сотқа берем дейді. Аянбайым дейді ғой. Иә, артқа шегінбейім дейтін адамдарда болады, бірақ бұл жерде асықпау керек. Мен адамдарға айтып жатам, ағасы сіз асықпаңыз. Себебі сіз, мен заңгер ретінде барлық құжаттарыңызды оқып шығуым керекпін. Және те заңгер ретінде осы істі ұтып алуыма қанша пайыз жаңағы мүмкіндігім бар, мен оны бағалауым керек. Егер де 100% жұмыскерге жаңағы ешқандай мүмкіндік болмай жатса, жұмыс беруші 100% заңды сақтай отырып жұмыстан шығарып жерсе, мен ондай жұмыскерлерге айтам, ағасы сіз уақытыңызды және те денсаулығыңызды, ақшаңызды кетірмеңіз. Бұл жерде сіз үшін жаңағы ешқандай мүмкіндік жоқ. Бірақ кей кезде заңгерді тыңдамайды, басқа заңгерге барады адвокаттар. Олар дейтін, олар да ақша табу керек. Олар дейтін сотқа апарса, қаншама кем дегенде 500 мың теңге алады, көрдіңіз ба? Ол да ақша табады. Сөйтіп ана адамды өзі зардап шеккен, өзі жұмыссыз қалдан, ақшасы аз адамды соттың барлық сатысына дейін жүгіртіп, сүйретіп алып шығатты. Бүкіл ақшасын кредитке кіргізіп. Кредитке кіргізіп жататын адамдар сөйтіп соттан ұтылып, енді не істейсің, сот жүйесі осындай деп жаңағы өзін ақтайтын адамдар да бар енді. Соларға не дейсіз енді? Бірау сізбен хабарымыз. Ондай адамдарға енді, оларды менің әріптестерім ғой, заң факультетінде оқыған адам. Мен ондай бір адамға айтып едім, бейбігіл, волка ноги кормет деп осындай бір жауап қайтарды. Иә. Бірақ мен ойлаймын, енді заңгер болғандықтан, еңбек құқының жаңағы өзінің спецификасы бар. Кез келген адамды жаңағы кәдімгідей зардап шеккен адам, жұмысы жүрген адамға одан сайын отырғызып кету моральдық тұрғыдан үлкен жауапкершілік. Адамгершілік тұрғыдан өте жауапкершілік жоғары да. Себебі мен ойлаймын, негізі еңбек құқығымен айналысқан кезде сен адамды жақсы көрмесең, бұл құқық саласымен айналыспау керек. Себебі еңбек құқығы ол әлеуметтік құқық. Әлеуметтік дегеніміз ол адам. Ең негізі жаңағы орында адам. Адамның бостандығы, құқығы, және те жаңағы мүмкіндіктері, мүддесі дейікші. Сол мүддесін бұзбау керек та.
себебі жұмыстан шыққан кезде ол кез келген адам үшін үлкен стресс. Заңдық тұрғыдан әрине, ондай адамдарды біз заңға сәйкес жауапкершілікке тарта алмаймыз, себебі олар заңға сәйкес әрекет жасап жатыр. Бірақ адами тұрғыдан әрине, бұл жерде ойландыратын нәрсе деп ойлаймын. Бибігүл Шарыпбайқызы, жан-жақтан әңгімеңізге зор рахмет. Міне қадірлі ағайын, біз көп мәселені айттық, еңбек құқығына байланысты. Келесі жолы осы сотқа дейінгі процестерді айтатын боламыз. Келесі кездескенше, қадірлі ағайын.